Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге Еркош KZ. Иә, достар, біз деген бүгін МТАны ойнауды жалғастыратын боламыз және де біздің қасымызда Казлайн жігіттері. Амандасып қойыңдар. Барлықтарыңа сәлем. Ассалаумағалейкум. Я, қуман, қуман. Так, достар, осындай бізде Казлайн дегенде, енді, достар, бізде бүгін жаңа банда ашылды осы Ютубта. Егер де кімде кім білмейді, осы бандама кіргілеріңіз келсе, описаниеда ВК-ма жазып кетіңіздер, достар. Және де біздің рубриканың атынан көріп отқандарыңыздай, біздің Казлайн жігіттер бүгін тюнинг жасайтын болады осы төрт көлікке, өздерінің ұнаған көліктеріне. Енді, достар, осы видео ұнаса, лайктарыңызды басып, каналға тіркеліп отырыңыздар. Және де «Ауылға келген баланың» үшінші сериясы шығатын болады, достар. Кеттік па, жігіттер, дайынсыңдар ма? Қазір, достар, біз деген тюнинг жасап және де жарыстыратын боламыз. Қызықтар басылады. Менің машинам қазірше жай жүріп тұр, тюнинг деген вообще өте қатты жүретін болады. Ал, жігіттер, сәттілік! Ал, кімдікі қалай болып шығады екен, білмеймін. Ал, йо. Сендерге сәттілік, маған жеңіс. Так, мә, Доджи не істеп жүр? Мен қауіпсіз режим қосып қояйын, сосын нөмір қояйын бірінші, достар, өзіміз. Е, не істеп тастадым? Не, ресейлік нөмір. Е, ал қандай қылып қойсақ болады? 222 дейік. Ойбай, қандай еді ресейлік нөмір? Бірінші әріп екен ғой. Ойбу, мен қуамын. Так. 12 дейік. Тексеру, тексеру. Ей, неге? Е, сонда не, нөмір қойған әрпін кішкентай қылу керек, иә? Иә, сосын өзі дәуіп кетеді. Солай ма? Ка, онда бүйтейік: К 222. Дима, ананы алып Осы кетті. бар ма екен? О, болды, достар, біз осындай номер қойдық, өте керемет, российский. Так, енді тонер қоямыз. Мына мына жаққа қоя берсін тонировка. Так, Казлайн жігіттер, достар, егер осы мына бандаға кіріп және де YouTube каналдағы каналдарыңыз подписчик көбейту үшін осы бандаға кірсеңіздер болады. Және де ол онымен сөйлесу үшін менің ВК-ма жазып кетіңіздер описаниеда, достар. Ал енді қарап алыңыздар, достар, до, после болатын болады. Қазір тюнинг шайқаста кім жеңетінін көретін боламыз. Так, түсі. Так, көрейік. Ал, ема, так, қандай түс қойсақ болады? Опа, осыны алайық. Спойлер. Так, Достар, маған номер табылмай жатыр. Дауыл, біз қоя береміз онда тюнингті спойлер. Так, ема, так, мынандай да бар екен және де мынандай и осындай. Осыны қоямыз да, осыны қоя берейік кішкене әдемілеп болу үшін. Және де алдыңғы бампер. Так, алдыңғы бампер қандай қойсақ болады? Ю, вау, осыны қояйық. Артқы фендер қоямыз, сатып аламыз. Және де артқы фендер тағы да сатып аламыз. И юбкалар дейді, юбка. Дайынсыңдар ма? Мен ұтылып қалып жүрмін. Осы екен. Мә, мен әлі номерде тұрмын. Маркасы дейді, маркасы деген қоя саламыз және де шығамыз. И және де, достар, біз қазір бірінші бояуға кіріп алайық. Так, мына көрмей тұрмын, бәсе. Так. Бояу түрі хром жараспайды. Осылай ема, жарасты негізі. Так, плитка қандай қойсақ болады? Ема, мынандай да бар екен ғой, иә. Сатып алу Так, негізгі қарсы түсі тұр. бар. 303. Так, жылтырап тұр ма жаңағыдай? Так, көрейікші. Ей, ей, неғып тастаған? Өзі осы жерден баг па, бірдеңе, әйтеуір, как всегда, ешқандай қаласың. Так, ух, достар, бұның цветі негізі сары жараспайтын сияқты, достар, басқа цвет қойып көрейік. Так, тюнинг дейді, түсі. Ойбай! Ууу, жынды номер қойдым ғой. Қойшы. Конкретный. Так. Так, мен қазір мұнда неге кіремін? Ема, достар, вообще басы кетіп тұр, достар. Егер видео ұнаса, лайктарыңызды басып, каналға тіркелеміз, достар. Давайте қолдап кетейік. Бояу орнаттық, енді қазір біз Так, алдыңғы енді. заттарды дұрыстап алайық. Так, сохранение. Ка қоямыз. Гүлін қоямын. Так, достар, осылай жақсы. И так, мен болдым почти. Так, жігіттерді күтетін боламыз, достар. Олар болсын, сосын жалғастырамыз. Достар, Казлайн жігіттері, вот, тюнинг жасап бітті. Міне, міне, енді өзім машинам осындай. Міне, барлығы нөмір ауыстырып, мінекей, тюнинг жасап тастаған. Достар, қараңыздар, өте керемет. Және де Доджи, қараңыздар, маған өзіме қатты ұнады Аудиға қарағанда. Ал мынау менің өз машинам. Жігіттер, сендерге қай машина ұнады? Маған, мысалы, Доджи ұнады өз басыма. Маған R8. Менің машинам ұнады. Саған ше, Баука? Сенікі. Сенікі, сенікі. Кім ше, кім, Мико? Мустанг, Мустанг ұнады, Мустанг. Мустанг па? Ал онда жарысайық онда, иә, жігіттер. Тұрыңдар, давайте. Мына қас, ана жаққа екі екі машина, ана жаққа екі машина. Давай, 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 тұрың, тұрың, тұрың. Мен санаймын, сендер санаған кезде тұрасың. Не қыламыз, бастаймыз. Тоқта, тұрсай, тұрсай. Е, сен алыста тұрсың. Кім, Мико? Жақында, жақында. Е, мынау қуама, е, мына бұл же. О, машина ұстап алған ба? Ауырады анау. Тоқта, тоқта, кете берсін, кете берсін, кете берсін, кете берсін, кете берсін. Қызық қойсын. Кетіруді басамыз да, шығар телепорт. И есігін жаба алмасам осы. Иә. Осы болмаса қан ішеді. Так, давай, тұр, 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 тұр. Так, аналарға жақындап кішкене. Давай, қасыма тұр, Баука. Ката обида ұстап жейсіңдер. Бір, екі, үш. Е-мое, е, анау чит, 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 чисто, чисто. Мен 100, 400-бен келе жатырмын. Екінші орын мен, анау бірінші. Бірақ сенікі читер, чит ау. Вип панельді қосып қойдың ғой, иә? Ай, бала. Достар, осымен Макларен қалып кетті. Бірінші орында Мустанг тұр. Ол негізі виппен қосты ма, білмеймін, өтірік бірдеңе істеді. Е, Болмайды. шынымен вип емес, міне, қара. Кәдімгідей түсініп отырмын. Қой, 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 берші, мен айдап Е, көрейінші, мен айдап бензин. көрейін. Ой, кетші, мә, мә. Достар, Бензиннен. мақұл, мақұл, қоя салшы. Бірінші орында Мустанг, достар. Бірақ та осы екінші орында Ауди, үшінші орында Доджи, достар. А Макларен қалып қойды, қымбат тұратын машина. Сонымен, достар, видео ұнаса, лайктарыңызды басып, каналға тіркеліңіздер. Казлайн жігіттер, не айтасыңдар? Все, давайте, жеге. Казлайн, сила дейік. Давайте, Давайте. сау болыңдар. Лайк басып, каналға тіркеліңдер. Иә, достар, сіздермен болған Казлайн жігіттер және де мен, Еркош. Давайте, достар.